Ay hançayım, men Selestia hançayım. Жоғалып кетті. Орманды қорқыныш басты, іші қауіпқа терге толды. Меніңше, мұны кім істегенін енді түсіне бастаған сияқтымын. Мен өзгердім. Естеріңде жоқ па? Неге зебра досыңнан сұрамасқа? Сиқырды бағындырып аласың. Сусынның түсін өзгертесің. Күлгіннен аққа айналдырасың. Кейін бір жұтым ішесің. Ай ханшайым! Эквестрияда бір ғана ханшайым болуы мүмкін. Және ол мен болам. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл түк. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Twilight ханшайым. Ханшайым, қанша уақыт қолында болғаныңызды ойлаңыз. Егер доғармасаңыз, басқа мал жоқ, сізді сонда қайтарамыз. Ай, мен сенмен шайқаспаймын. Айды төменге сүр. Бұл сенің міндетің. Тездет. Ай дейсің бе? Мен қараңғылық айымын. Менің қазір бір ғана міндетім бар. Сенің көзіңді шою. Қайда қашып барасың? Селестия! Жоқ! Ай, не үшін бұлай істеді? Неге дәл қазір? Қалыңыз қалай? Бәрі дұрыс па? Селестия ханшайым. О, қымбатты сіңілім, кешір мені. Бірақ маған оларды пайдаланудан басқа шара қалдырмадың. Бұл гармония элементтері ме? Алайда олар өткен заманда осындай болған. Сіз оны сол түні қуып жібергенсіз. Бәрің неге маған бұлай қарайсыңдар? Сен өз-өзіңнен күңкілдедің. Өз-өзіне ие бола алмай еңірегенде айт. Біз сені қатты уайымдадық. Өз басым рахаттанып тамашаладым. Жалғыз пони ойнайтын театр пьесасы. Сенің жеке концерт беруіңе болады. Кімдерді соққының астына алатынымызды және оларды қайдан іздейтінімізді біле алдың ба? Мен өткен замандағы бір оқиғаны көрдім. Бірақ қазіргі жағдайға қандай қатысы бары түсініксіз. Бәлкім әрірек барсаң табарсың жауапты. Сусын көмектесер, бір жұтым ішсең тағы. Сен бұған сенімдісің бе? Ой,
Пәлі, ең болмаса осы жолы ән айтып береді деп үміттенем. Бұл өте қызық. Понидің құйрығын түйдіріп ойнаймыз ба? Дискорд, сенің ойнайтын уақытың аяқталды. Оу, оған күмәнім бар. Жейсіңдер ме? Өздерің біліңдер. Оу, бұл не? Гармония элементтері. Олардың көмегімен біз сені жеңеміз. Меніңше олар сол кезде дискордта тасқа қамап тастаған сияқты. Мына түрлеріңді көрсеңдер ғой. Түрлерің сондай қатал. Сондай сенімді. Өте күлкілі. Гармония ғашы. Гармония ғашы ма? Бұл менің белгім. Сен сенімдісің бе? Біз тек бір амалын ғана табалдық. Оның көмегімен дискордты жеңіп, Эквестрия тұрғындарын босатамыз. Тіпті элементтері болмаса да, гармония ағашы үлкен сиқырлы күшке ие. Бұл сиқыр сақталып тұрғанда, ол осы жерде өсетін нәрселердің бәрін бақылап тұрады. Соны мен не білдің? Мен әлі Айханшайым мен Селесия ханшайымға не болғанын білмеймін. Дегенмен мәңгі жасыл орманға не болғанын білетін сияқтымын. Гармония ағашына бірдеңе болған. Ненің ағашы дейсің? Селесия ханшайым мен Айханшайым гармония элементтерін тапқан. Ағашқа қауіп төніп тұр. Жарайды. Ендеше құтқарайық ағашты. Нақты қай жерде? Менің ойымша, ол ана жақта. Маған көбірек қатырлағы жүгері керек болады. Кеше ғана осы орманға гармония элементтерін іздеп келген сияқты едік қой. Кеше ғана олардың артынан жалғыз баратындай тымақ-мақ болған сияқтымын. Ол жақта неге тап болатынымызды білмеймін. Бірақ не болса да бәріміз бірге қарсы тұруға міндеттіміз. Мына жерден өте аламыз. Ол тұрауын, бассауға лаңдар! Қашыңдар! Құтылдық! Менің шәздер құтылдық! Шынымен де халің жақсы ма? Жақсы! Мен жай ғана мына жаңа қанатты қажетті мақсатқа пайдалануды әлі білмей жатқан сияқтымын. Уақыты келгенде үйреніп аласың. Тезірек үйренсем жақсы болар еді. Сен қанатыңды қолдануды әлі білмейсің. Сосын қандай қуғынға ұшырайтынымызды кім білсін? Білесіңдер ме? Бәлкім Туайлайттың Панивельге қайтқаны дұрыс шығар. Ал біз гармония ағашын іздеуді онсыз жалғастырамыз. Не? Не үшін? Біріншіден, сені жаңа ғана қолтырауын жеп қоя жаздан. Бәрімізді. Ол мені ғана қуалаған жоқ. Әрине, алайда басқаларымыз ханшайым емес біз. Оның бұған не қатысы бар? Селесия ханшайым мен Ай ханшайым үст-үсті жоғалып кетті. Енді сен бірдеңеге ұшырап қалсаң ше, Эквестрия тағы бір ханшайымның басын қатерге тіге алмайды. Эпплджек дұрыс айтады. Гармония ағашының құтқарған күннің өзінде Селесия ханшайым мен Ай ханшайымның оралуы екі талай. Ал олар жоқ кезде Эквестрияны басқаратын пони болуы тиіс. Гармония ағашы ше, оның қандай екенін көрген жалғыз менмін. Үлкен ағаш, діңінде белгілері бар. Оған қорқынышты нәрсе шабуылдаған анық. Е, оны танитынымызға сенімдімін. Бәрің солай ойлайсыңдар ма?
Менің мұнда болмауым керек пе? Мүмкін дұрысы сол шығар. Көмектесіңдер! Гискорд! Көмектесіңдер! Оқасы жоқ! Не болды? Ағаштарыңды таппадыңдар ма? Біз қиындықтарға тап болдық. Сосын достарым ағашты өзіміз дейміз деп Панивельге қайта бер деді. Ай ханшайым мен Селесия ханшайым қайта оралмаса, мен Эквестрияға керек болам. Апырмай, олардың жоспарымен келіскеніңе таңым бар. Сені ешқашан өзін өзгелерден жоғары санайтын пони деп ойламаппын. Мен өзімді өзгелерден жоғары санамаймын. Шынымен де олай ойлағаным қызық болды. Сен бар болғаны достарың қатерге басын тіккен кезде жоғары мәртебеңді сақтап қалуды ғана ойладың. Олар сен қатыспай қалған достықтарыңды одан сайын нығайта түсетін қауіпті шайқастан оралған кезде де жақсы дос болатындарыңа сенімдімін. Міне солай. Келіспеуім керек еді. Қойшы Туайлайт. Дискорд өзгерсе өзгерген шығар, алайда соншалықты өзгерген жоқ. Ол сенің намысыңа тиюді ғана көздейді. Бұл оның қолынан келді. Понилердің барлығы бұл істі бос әурешілік деп ойлай бастады. Біз Селестия мен Айдың ескі қамалына жетейік деп қалдық. Бәлкім Туайлайттың әлгі сиқырлы сусынды ішкен кезде көргені шындық емес шығар. Мүмкін гармония ағашы жоқ шығар. Бәлкім дәл ана жерде шығар. Бұл мүмкін емес. Оған қалай жетеміз? Немене? Баспалдақпен ақмағым-ау! Біз әлі жетпедік пе? Қайда екенімізді білмейм. Біз адасып кеттік. Достарымды тастап кетпеуім керек еді. Бұлай беріле алмаймыз. Егер жоғары өрмелеп шықсам, оларды көре алатын шығармын. Білгенде айтыппын ғой. Туайлайт. Ол солып бара жатыр. Ендеше дереу құтқарайық. Тамаша. Екеуің де батылдық таныттыңдар. Алайда ағашқа әлі де қауіп төніп тұр. Жақсырақ ойың бар деп ойлаймын. Білген едім. Кім көмектесе алатынын білем. Бірақ біз оны үйге қайтарып жібердік. Бұл сенің айтқан ақылың болатын, Эпплджек. Барлығы келісті. Ең дұрысы сол болды, Рейнбоу Дэш. Біз оны қорғауға тырыстық. Туайлайт, қиын жағдайда, көмектесіңдер. Тыңдаңдар, құтырған гүлдер, біреуімізге тиіссеңдер, бәрімізбен шайқасуларыңа тура келеді. Жоғары қара! Кел мен ұста! Мені де ұтпа! Та-дам! Бізді іздеп келгеніне қуаныштымын. Сендердің мені тапқандарыңа қуанып тұрмын. Шын мәнінде Туайлайт. Сенсіз қолымыздан ештеңе келмейді. Иә, әрине, Эквестрияға оның ханшайымы керек. Бірақ бізге досымыз керек. Тіпті элементтері болмаса да, гармония ағашы үлкен сиқырға ие. Бұл сиқыр сақталып тұрғанда, ол осы жерде өсетін нәрселердің барлығын бақылауда ұстайды. Ағашты қалай құтқаратынымызды білем. Гармония элементтерін өзіне қайтаруға тиіспіз.
Tokta. Sosne kvestiyanı kalay kurgaymız. Егер элементтердин көмөгүн сиз аны таска айналдыра алмайтын болсак, Дискордду калай жүгөндөйсүз? Лайлай. Гармония элементтери эчтеңеге карамастан бизди бириктирип турат. Сөзүңдүн жаны бар, Билжек. Гармония элементтери басымызды коскан рас. Алайда бизди бириктирип туратын олар эмес. Биздин бирлигибиз достукта жана ал кез келген сыйкырдан да маңыздары күчтү. Эквестриядагы жаңа лавазымыма байланышты мойнума жаңа миндеттерди алууга туура келет. Сонымен катар достугубуз да сыналат. Бирок достугубуз эч качан үзүлмөйт. Ар сетимиз маңызды. Баарың дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Сендерге гармония элементтерін бізге берудің қаншалықты қиын болғанын білеміз. Олардан бас тарту үшін батылдық керек. Ішінде не бар? Оны қалай ашамын? Алты құлып, алты кілт. Олардың қайда екенін мен білмеймін. Тек бұл құпияны жалғыз шешпейтініңді анық білем. Бәрекелді, ханымдар, бәрекелді. Бұл жолы не істедіңдер? Сиқырлы алқаларыңның көмегімен құбыжықты шығарып жіберген шығарсыңдар. Әшекейлерін қайда? Әлгіше, көмегіне жүгініп, мені өте ыңғайсыз тас түрмеме қамап қоятындарың. Қайда дейім сендерге? Олар енді жоқ. Жоқ? Жоқ па? Бірақ достығымыз бар. Егер бізбен дос болғың келсе, бұл ойыңды ұмыт. Жинастыруға көмектес. Жарайды. Алайда терезелерді жумаймын. Мен бір нәрсені түсінбеймін. Бұл неге дәл қазір болды? Түсіне алар емеспін. Мен сепкен дәндер баяғыда өсіп шығуы керек еді. Не дедің? Түсіндіріп қайтем. Сен бәрін өз көзіңмен көре аласың емес пе? Ойынның уақыты сен үшін аяқталды, Дискорд. Оған сенімді емеспін. Жесіңдер ме? Осы жоспарлағанымдай болмағаны анық. Менің қарақшы дәндерім гармония ағашының сиқырын ұрлап, Селестия ханшайым мен Ай ханшайымды мың ай бұрын ұстаулары керек болатын. Әйтсе де, дәндерімнің сол кезде өсіп, тамыр жаюына жол бермегенде қарағанда, осы уақытқа дейін гармония ағашының сиқыры күшті болғанға ұқсайды. Бұл ақпаратты бірнеше сағат бұрын пайдалануымызға болатын еді. Сені ханшайым болудың маңызды сабағынан құр қалдыра ба? Содан кейін сенімен қалай дос болам? Қош келдіңіздер, Эквестрия тұрғындары. Енді жазғы күнді мұңды көңілмен емес, қуаныш кернеген көңіл күймен көтеремін. Себебі бұл мереке
Енді ай пониын женген күннен, менің сіңілім ай ханшайымның қайта оралған күніне айналды. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.